Түркияның әскери әуе күштері Ирактың батысындағы Күрдістан жұмысшылар партиясына тиесілі лагерге соққы жасады. Нәтижесінде оқ дәрі қойылған қойманың күл талқаны шықты. Бұл туралы түрік жауынгерлері мәлімдеді. Сондай-ақ олар елдің Иракпен шекаралас аумағында әскери оқу жаттығу бастады. Мұнда шамамен 100-ге жуық әскери техника тартылған. Мәліметтерге қарағанда мұндай шара Ирактағы Күрдістанның тәуелсіздік туралы референдумы қарсаңында арнайы ұйымдастырылды. Бұған дейін саяси науқанның өтуіне ресми Бағдат пен Анкара және Тегеран қарсылықтарын білдірген. Түркия әскерлерінің айтуынша, оқу жаттығу 26 қыркүйекке дейін жалғасады, ал Ирактағы Күрдістан билігі референдум күнін 25 қыркүйекке белгілеген. Айта кетейік, негізінен күрттердің басым бөлігі Түркияда қоныстанған. Сондықтан ресми Анкара, егер олар Ирактан тәуелсіздік алса, елдің оңтүстік-шығысындағы ахуал ушығып кете ме деп алаңдаулы.